Сәлеметсіз бе? Бүгін біз чипсы пісіреміз. Ол үшін бізге керек картоп, тұз, паприка және сұйық май. Картошканы теркадан өткіземіз. Жұқа қылып. Картопты суық суға жуамыз. Крахмалды кетіру үшін. Картопты жақсылап жудық. Дұршылақта. Енді кухонный орамалға саламыз. Жақсылап кептіреміз. Майымызды жақсылап қыздырамыз. Енді біз чипсыларымызды саламыз майға. Қуырамыз. Араластырып. Олар тез піседі. Байқаңыз, күйіп қалмасын. Осылай араластырып тұрамыз. Қатты қызармау керек. Мен тауықтың майына пісіремін. Ол онша зиян емес. Мінекей біздің чипсіміз қуырылды. Осылай сары қылғанша дейін қуырамыз. Осындай чипсіміз шықты. Осындай түрі әдемі, түсі де әдемі. Қазір біз дәмдеуіштер мен тұзымызды үстінен себеміз. Мен мұнда әртүрлі приправалар қостым. Кориандр, паприка, хмели, сунели, етке арналған приправалар. Қалауынша қосуға болады. Үстінен тұз себеміз. Және де үстінен дәмдеуіштерді саламыз. Араластырамыз. Міне біздің чипсіміз дайын болды. Өте дәмді. Дүкен чипсадан айырмасы да жоқ. Балаларға пісіріп беріңіз. Балалар осындай тағамды жақсы көреді. Ішінде ешқандай консерванттар жоқ. Біздің рецепт бойынша әзірлеңіздер. Біздің каналымызға жазылуға ұмытпаңыздар. Лайк қойыңыздар. Сау болыңыздар.